Құрметті телекөрермендер, Орта Толсын студиясында қонақта нөмірі 10-шы қалалық емхананың дәрігер-инфекционисті Ажар Қуанышқызы бізде бүгін студияда қонақта. Амансыз ба, Ажар ханым, студиямызға қош келіпсіз. Саламатсыз ба, рахмет, өте жақсы. Өкінішке орай, қазіргі таңда біздің елімізде төтенше жағдай жарияланғаны белгілі. Бұған қоса, қазір біздің Шымкент қаласы коронавирус инфекциясының таралуы бойынша қызыл аймаққа қайтадан өтті. Бұл дегеніміз, дертті жұқтыру дерегі көбейіп жатыр деген сөз. Осы тұста, осы коронавирустан сақтанудың жолдарымен тағда біздің құрметті тұрғындарды, көрермендерді таныстырып өтсеңіз. Әрқашанда айтылатын ол көпте емес. Бес нәрсені жаттап алу керек адамға. Ол дистанция дейді, ара қашықтық, социалды ара қашықтық, маска кию, сосын гигиеналық нұсқалардың барлықтарын орындау. Қарапайым қазақша айтқан кезде қолдарын әр жұмыстан кейін, немесе тамақтың алдында, немесе үйіне кірген кезде киім ауыстырып, қол жуу. Часто мытье рук дейді. Екі сағат сайын қол жуып тұрған дұрыс. Және де оны дұрыс жуа білу керек. Сондықтан тағы да сақтанудың тағы да жақсы ең спецификалық деп айтылады, арнайы арналған ол вакцинация. Қаз бізде вакцинацияның түр-түрі бар. Қазір одан кем болып жатқан жоқпыз. Егер келемдеушілер вакцинацияға қайталап істетемін дегендер, немесе істемеген адамдар қайтып келемдесе, біздің емханамыз тәулігіне жеті күн істейді, өзінің уақыттарында, және де сенбі, жексенбі күндерде істейді. Демалыс жоқ дейсіздер ғой. Әрине, біз халық үшін қазір жұмыс істеп жатырмыз. Коронавирустан ары қарай жұқтырмау, топшалау керек екенін білеміз. Сондықтан да соған байланысты сондай жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы бүгінгі таңда соңғы ақпаратқа сәйкес ол 7-ші қаңтардағы ақпаратты бізге берген болатын, себебі байланыстың жұмыс жасамауына байланысты денсаулық сақтау басқармасы ақпараттарды жинау енді болып жатыр, соңғы мәліметке сәйкес. Ал бізде бар ақпаратқа сәйкес 141-ден астам осы коронавирустың індетін жұқтырған деректері тіркелді. Бұл дегеніміз бұрынғымен салыстырғанда осыған дейін 15-16 жағдай тіркеліп отырған еді. Қаншама есе бірден көбейіп кетті, жоғарылап кетті. Осы тұста мынау балалардың аурушаңдығы да көбейіп жатыр деген ақпаратты да естіп жатырмыз. Аяғы ауыр келіншек, 65-ден астам аяғы ауыр келіншек дәл осы дертті жұқтырғандығын да айтып жатты бізге шаһарымыздың бас дәрігері. Осы тұста сіздердің емханаларыңызда осы пневмония дертімен, тұмаумен, ковидқа кішкене барау, осындай қаупы барау деген сияқты тексерістерден өтіп жатқандар көп па, емханаға келіп жатқан аурушаңдықпен? Енді олар коронавирусты жұқтырдық біз, немесе коронавирустың шағымдары бар деп айтып келмейді көбінесе. Ауырып келеді. Науқастанып келеді. Ол коронавирустық инфекция, ол тек қана өзіне сәйкес қана бір клиникасы бар деп айта алмайсың. Ол немесе ОРВИ дейді, ЖРВИ дейді, жедел респираторлы вирустық инфекцияларының түрлері бар. Солар сияқты өтеді. Мысалыға суықтау сияқты. Тұмау дейді қазақша айтқанда, гриппоподобное состояние, гриппке ұқсайтын жағдай, немесе риносоциальное заболевание деген, бұрыннан суық ағып, инфекцияның түр-түрі көп, осы кезеңге, мезгілдерге байланысты, соның бір шағыммен келуі мүмкін, клиникалық шағыммен, немесе топталып, бір үш клиникалық шағыммен келуі мүмкін. Сондықтан да оларды өздерін суықтадым деп есептеп келеді. Сондықты ары қарай біз ол температурасы жоғарласа, және де осында жалпы шағымдар болатын болса, бізде не бар, план мероприятия бар да, нандай уақытта нандайға тексерілу керек, нандай уақытта нандайға тексерілу керек. Бірақ біз егер есептейтін болса, коронавирустыға байланысты, біз қазір осындай шағымдар бар науқастарды, біз барлығын коронавирустық инфекцияға тексереміз. Полимеразды цепная реакция деген бар.
ПТР немесе, қазақша айтқанда, тексерілу әдісі бар. Сол әдіс арқылы тексеріліп, коронавирус бар ма, жоқ па, оны білеміз. Оны бізде арналған жерлер бар, оқшаланған жерлер бар. Анализ алатын, ол бізде күнде алынады, ол тегін. Сол келіп тексерілсе болады. Бірақ шағым, халыққа айтайын дегенім, мүмкіндігінше енді біреулер саналы, біреулер орташа санасы бар, немесе біреулер білмейді қалуы мүмкін. Фильтр кабинеттер болады бізде. Фильтр кабинеттер не үшін жасалынған? Олар басқа қасындағы отырған сау адамға өзінің жұқтырмау үшін істейді. Фильтр кабинеттер бар. Фильтр кабинеттерге арнайы қызыл стелкамен аймақ, оқшыланған аймақ деп жазылады. Сол оқшыланған аймаққа барса, жүрде дәрігер және медбике отырады. Олар қарайды, шағымдарын жазады, шағымдарын жаз болғаннан кейін барлығын топтап, барлықтарын ортасында топтап, диагнозын қойып, ары қарай қалай не жұмыс істеуді ұсынады. Нәтиже шықпай тұрып ұсынады. Не істеу керек? Ем шараларын, домдарын береді. Ал егер коронавирустық инфекция шығатын жағдайда, ары қарай тағы да тексерілістер болады. Ол ары қарай біз көңіл аударамыз, сатурацияға көңіл аударамыз, температураның жоғарылауына көңіл аударамыз, және де клиникалық шағы, интоксикация симптомы. Интоксикация симптомдары ол басын айналуы, басын ауруы, дәрменсіздік, адам жатаға береді, тамақ жегісі келмейді, тәбетін төмендеуі. Бір адамның денесі құрсып дейді ғой, құрсып денелім ауыр жатыр, дәрменсіз біз жата берің келеді, жата берің. Көбінесе бұны жүктілер айтылады. Тағы да жөтел бар, кішігірім жөтел болады. Жөтел 3 күн 4 күннен кейін сәл болса да үдейеді. Құрғақ жөтелден бастап, сосын қақырық тастау жөтел болады. Ол болды мүмкін, болмауы да мүмкін. Бұл жерде көп шағымдар бар, сондықтан да дәрігерлерге көрініп, олар дәрігерлер толық ақпарат беріп, олардың диагноздарын анықтайды. Солай жұмыс істеуге де болады. Сосын сағат кешкі 8-ден кейін жедел жәрдем шақыру арқылы болады. 8-ге дейін бізде бір учаскілік дәрігерлерге көріну керек. Учаскілік дәрігерлер бізде қоңырау шалғанда онлайн түрінде жауап беру керек, немесе жағдайына байланысты үйіне барып, актив надаму дейді ғой, үйіне барып, қарап беру керек. Коронавируспен жұқтырдым ау деген адамдар, мысалға, олар көп адам шоғырланған жерде, мысалға да, той, домала, қазір. Той думанға қатысқанда, сауда орталықтарында, адаммен қарым-қатынаста, бір жарым метрлік социалды арақашықты сақтамаған жағдайда, мысалға немесе өзің туысқандарын арасында, мысалға бір тойға бар, бір өзің туысқаны ауырып қалды, сонда коронавируспен жатып қалды, егер өздерінің шағымдар бар кезде, сразу дәрігерлерге көріну керек. Өйткені ол адам тағы да басқа адамды жұқтырады. Бізде мынандай ғой, бастапқыда коронавирус деген кезде көп адамдар қорқып жатты, тіпті кішкене тұмауратып, қызуы көтерілген кезде жедел жәрдем шақырмайтындар да бар. Мен өзім көзім көріп құлақ естіген екен айтып отырмын. Бізде көбінесе жасы үлкен азаматтар қорқып жатты, бізді жаңағы жатқызып қойды. Енді түрлі жалған ақпараттар тарап кетті ғой әлеуметтік желіде, өзіңіз білесіз. Коронавируспен жаңағыдай болып қалған жағдайда ауырмасам да сол дертке шалдықты деп айтуы мүмкін деген сияқты, бізде осындай жалған ақпараттар көптеп таралды. Сондықтан жедел жәрдем шақырмай үйде өз бетінше емделемін деп денсаулығын одан сайын құртып жіберген азаматтар да баршылық. Осы тұста егер кішігірім симптомдар, ол бірақ COVID болмауы да мүмкін, жайғана біз тұмау немесе пневмония дерті де болуы мүмкін, оны міндетті түрде маманға барып тексеру қажет қой. Өздігінен үйде емдеудің салдарынан қандай деңгейге дейін өршіп кетуі мүмкін ауру? Енді
өршіп кету деген кезде интернет деген де өте көп нәрсе жазылған, бірақ жазылғанын мен өзімде ғаламторды қараймын, бірақ барлығы жазылған нәрсені дұрыс деп есептемеймін. Көбінесе үлкен жасы келген азаматтар, аталар, апалар деп айтады ғой енді. Білмеймін енді кімнің жасына кім апа, бірақ 56-тан жоғары адамдар мысалға да өздерін қорқыныш үрей тудырып, осы коронавирустан болған жағдайда мен больницаға аурухана жатқызып қойсам, мен бір нәрсе болып кетуі мүмкін, ой жақтағылар шығып атқан жоқ. Олар бірақ толық ақпаратты білмегеннің салдарынан. Олар қалай түсті, немен түсті, білмейді ғой, одан неден қайтыс болып кетті. Олардың мүмкін кешігіп келген шығар, уақытысында дәрі-дәрмектері емделмеген шығар, немесе олардың қосалқы аурулары бар, артериалды давление деген, сахарный диабет деген науқастары бар. Солардың барлықтары коронавирусты жұқтыруға кезінде олар өрши бастайды. Давлениесі көтеріледі, қант диабеті өршиді. Біреулер инсульт алған адамдардың қайттан инсульт болуы мүмкін, инфаркт миокарда деген науқастар, жүректің жедел науқастар бар. Созылмалы өздерінің қосалқы аурулары бар адамдарда олар тез өрши бастады. Сондықтан да анализ жасау керек та, барлығы сонда екен деп ойламау керек. Сондықтан да жұмысты дәрігерлерге, мамандарға берсе екен деп. Енді оған ешкім ақша алмайды, мынандай емдеймін деп айтпайды ол нәрсені мысалға да. Болған жағдайда да егер барлықтарын түсіндіріп айтады, асқынуларға апаруы мүмкін, барлықтарын түсіндіріп айтып береді оның. Сөйтіп айтып бергеннен кейін оны қалай не істеп емдеуді де барлығын айтып түсіндіріп береді. Бірақ олар сараптайды. Ағай немесе апай, сіздің жағдайыңыз мынандай көзде мүшкіл болуы мүмкін. Сіздің жағдайыңыз оған жарамайды, сізді ауруханада емдеу керек деп айтады. Сараптайды, анализ жасалынады, сөйтіп айтылады. Ары қарай енді ол адамның өзінің несіне байланысты, санасына байланысты. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, мынау ковидті жеңудің жалғыз жолы осыған дейін де айтылған, ол жаппай иммунитетті, ұжымдық иммунитетті қалыптастыру, ол дегеніміз вакцина алу. Осы тұста өзіңіз білесіз, бірнеше айдың көлемі болып қалды. Бізде 12 жастан 18 жасқа дейінгі жас өспірімдерге, сонымен қатар жүкті және де емізулі аналарға Pfizer, яғни ақштан алып келген Pfizer Comirnaty вакцинасын салу жұмыстары басталған болатын. Осы тұста қазіргі таңда дәл осы вакцинация мен егу жұмыстары емханада қалай жүргізіліп жатыр? Мектептер қазір демалыста, олардың қысқы демалысын 17 қаңтарға дейін созды. Бұл біздің елде болған төтенше жағдаймен тікелей байланысты. Осы тұста оқушылар емханаға келіп қазір қабылдап жатыр ма? Немесе мектеп қайта оқу басталғаннан кейін бұл жұмыстар жылжымалы вакцина деп айтамыз ғой, мектептерде барып пункттер, арнайы егу пункттері ашылып жұмыс жасап жатыр да, ол жалғасады ма? Жалғасу керек, жалғасып жатыр да. Біздің емханаға байланысты қазір сол жүкті әйелдерге және де босанған лактация кезінде, екі жасқа лактация кезіндегі әйелдерге ол тоқтамай жұмыс істелініп жатыр. Салынып жатыр ол вакцинация, сосын ревакцинациялар өте жақсы салынып жатыр. Сосын мектеп жасындағы балдар енді осы бір 3 күн 4 күн ішінде стали тоқтап қалды деп есептейік, бірақ қайттан ол жұмысты қайтты, оның қолға алып істелінуі керек. Өйткені қазір біздің қазір оқушыларымыздың аналары, ата-аналары оған дайын, психологиялық түрінде олар білді не екенін. Көбінесе енді барлықтан 100% деп айта алмаймын, пайыз деп айта алмаймын, бірақ арасында болады енді, бірақ көп халық басым бөлігі оған оң көзбен қарайды. Ол өте бізді қуандырады. Бізді енді ары қарай не бұл жердегі басты мақсат осы дертті ертерек жеңу болып тұр ғой, дәрігерлер үшін де оқшаландырып дертті ерте жеңген кезде оны оқшаландырып иммунитет қалыптастырып ары қарай
ол болып тұрады, ол қазы біз вакцина стелін болғаннан кейін бар коронавирус кетіп қалмайды демейміз, ол болады, ол басқа инфекциялар сияқты аздап келіп тұрады, бірақ бізде оған иммунитетіміз бар, оған біз білеміз уже қандай ем қабылдауды, нандай көп болмайды да, жаппай болмайды. Осы тұста енді мынау өзіңіз айтып жатырсыз, лактация кезінде деп, иә? Қанша айынан бастап, немесе босанғаннан кейін қанша күннен бастап осы вакцинаны салуға мүмкіндік бар? Және мынау ғаламторды ашып қалсақ, тағы да біраз ақпараттар болады. Мынау ананың сүтімен бала да жаңағыдай иммунитет қалыптасуы мүмкін, балаға да баруы мүмкін деген сияқты. Осы жөнінде толық түсіндіріп өте аласыз ба? Біздің арада осы көрермендердің арасында бәлкім аяғы ауыр немесе жуырда босанған келіншектер бар шығар, ойланып отырғандары бар шығар. Оны шын айтсам, оған жауап беремін, өйткені анализ жасалынған жоқ бұл нәрсеге. Нақты қазір оны бір нәрсе айтатын болсам, мен өзім идеямды айтатын болсам, оған дұрыс деп есептелінбейді. Оған ана өзінің эксперттері бар. Бірақ мынау ақш елінде зерттеу ол балаларға жүргізілді, иә, көбінесе осы жасөспірімдерге жүргізілді, оларға ешқандай кері әсері тигізілмегені туралы айтылған болатын. Солай ғой. Солай ғаламторда жазылып жатыр, информация да бар. Біздегі мынау салынып жатқан оқушылар вакцинадан кейінгі қандай да бір әсер берді, немесе бір аллергия берді деген сыңайлы осындай болды ма жалпы сіздердің емханаларыңызда? Аллергия деген кезде ол аллергия ол денесіне бөртпе шығу деп есептеп асыз, ондай болған жоқ. Болған жоқ. Ал ауырпалықтар қандайды, кері әсері? Кері әсері болған жоқ. Кері әсері болғанда анафилактикалық шоктар деп айтасыз ба? Ондай болған жоқ. Сосын көп қой қайсысы именно бар? Интересно. Файзерді айтып жатырмын. Түсіндім ғой, кері әсері болғанда конкретно который кері әсері именно, да. Жалпы әртүрлі болады ғой, жалпылама айтып өтсеңіз. Жалпылама айтқан кезде болды 2-3 балада деп есептейік. Сол. Негізі мынау қазіргі таңда емханадағы осы Файзер вакцинасын салғандар туралы айтып өте аласыз ба? Қанша бала егілді, қанша ауыр келіншектер егілді? Нақты информация бар ма бұл жөнінде? Біздің емхана бойынша мен айтума болады. Жалпы негізі дәл осы түсіндірме жұмыстары Pfizer-ді келет деп ақпарат берілгеннен бастап, дәрігерлер, сосын мұғалімдер ата-аналармен кеңес жүргізе бастады, дәрігерлер, медбикелер үйді аралап түсіндірме жұмыстарын жүргізді ғой. Осы алдағы уақытта дәл осындай екпенің келетіндігі туралы, сонымен қатар оның әсері жоқ екендігі туралы керісінше балада иммунитетті қалыптастырып, осы дертке жаңағы өзінің иммунитет, өзінің ағзасы төтеп бере алады деген сыңайлы ақпараттармен қамтамасыз етіп отырдыңыздар. Енді бүгінде осы екпеге деген сұраныс артып жатыр ма, өздігінен келетіндер көп пе, қазіргі таңда салғандардың санын атап өтсеңіз, сонымен қатар қателеспесем, дәл осы вакцина бір құтысында 6 доза болады, иә, және ол 2 сағаттың ішінде қолданылу керек. Болмаса ол жарым сүтке түседі. Вакцинаны салынған кезде өзінің тәртібі бар. Сіз бағанағы айтып өткендей, сол 6 дозаға сана есептелінеді. Енді ашылған кезде, бір вакцина ашылған кезде 2 сағаттың көлемінде вакцинаны жасап тастаған дұрыс. Бірақ біздің қазіргі емханамызда қазіргі уақытқа дейін жүкті әйелдер 133-ке жасалынды. Емізіліватқан әйелдеріміз 135, ал оқушылар тарапынан, өспірімдер тарапынан 766 болды. Түсінікті. Көп рахмет Ажар ханым, өкінішке орай бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп отыр. Осы тұста біздің тұрғындарға, жалпы азаматтарға айтарыңыз, хабарландыру болса мархабат, сонымен сұхбатты аяқтасақ. Енді практика жүзінде өзіме байланысты, мен өзім жұмысыма байланысты практика ретінде, көмек ретінде деп айтайын, мысалға коронавирустық инфекциямен науқастанды, ол температурасы жоғарылады, оның тыныс жетіспеушілігі сәл болса да пайда болды, оның бастапқыда адам демаламай, ондай болмайды, олар тыныс жетіспеушілігі астыртын түрде болады. Оны тек қана аспап ретінде, көмек ретінде аспап арқылы білуге болады.
біз не приложениялар бар, Samsung-та телефонында, сосын немесе фитнес приложениялар бар, сол жерде сатурация тексеретін не бар? Программа бар. Кислородное голодание бар ма? Жоқ па? Кислород жетіспеушілігі бар ма? Жоқ па? Енді соны алып, сөйтіп өздеріне көмек ретінде алуға болады. Бірақ ол дәрігер деп есептелінбейді. Біреулер сасқалақтап қалады ғой, енді хотя бы неге ондай болып жатыр, сөйтіп тексерілсе болады. Енді мен өзім практикамнан айтып жатқан нәрсем ол, көмек ретінде, да. Көп рахмет сізге, еліміз аман болсын. Ең бірінші, барша біздің тұрғындарға мықты денсаулық тілейміз. Өзіңіздің денсаулығыңызды жақсы ұстауда, дәл осы дертті жұқтырмауға, өзіңізді, сонымен қатар жақыныңызды сақтау арқылы қол жеткізе аласыз. Көп рахмет Ажар ханым сіздерге, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ал құрметті телекөрермендер, сіздер арнадан ауыспаңыздар, алдағы уақытта өзге де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Нар ТВ телеарнасы қосулы болсын.